Сәлеметсіздер мен достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. 200 мың ақш долларын талап еткен. Астанада 4 адам үндістан азаматын ұрлады деген күдікпен ұсталды. Полицияға 27 жастағы үндістан азаматы шағымданып, өзін белгісіз біреулер күшпен автокөлікке отырғызып, Астана қаласына алып кеткені туралы хабарлаған. Күдіктілер шетел азаматына күш жұмсауын айтып қорқытқан, сондай-ақ босату үшін 200 мың ақш долларын талап еткен. Полиция осы іске қатысты Астанадағы жалдамалы пәтерлердің біреуінен күдікті ретінде 26 және 34 жас аралығындағы өзбекстандық 4 азаматты ұстады. Аталмыш фактке қатысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.